Қалай, апа, Алматы ұнады ма? Ұнады, көк төбелер қандай керемет. Осы Алматыларыңда бір 2 айдай қалам-ау, шалды сағындырып. Қалыңыз, қалыңыз. Апа, кірмейсіз бе үйге? Ай, анау 4 қабырғаларыңда жүрегім сығылып кетті, ішім пысып кетті. Қазір шамалдан кейін кірем, кіре бер, жаным. Ішім пысып кетті, үйде отыра беріп. Көршілеріңе барып бір шай ішейін десем, ешкім есікті ашпайды. Қалаларың мынау біздің ауылда емес екен, ә, кіріп шығып жүре береді. Жұмыстасың ба? А, жарай, жарай, онда. Ай, балам, бүгін қайтам ау мен ауылға. Ана ала сиыр тосын туып қойды, құдай біледі бар ғой. Аналар қарамайды, оның үстіне ертең кемпірлердің гәбі, содан қалып кетпейін масқара. Келсең кел, келмесең мынау Алтын Орда қарай жайлап кете беремін мен. Ой, ой, күйеу бала, қайын жұртқа бола берші сүю ғана. Өзі